Баршаңызға сәлем достар. Мен сіздерге бүгін ақша шақыратын әдіс-тәсілдер жайлы айтатын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Кей кезде бүкіл мәселелеріміздің шешімі ақшаға келіп тіреліп тұрады. Ойымызда қалай ақша тапсам болады, қайдан ақша алсам екен, тағы басқа деген сұрақтар сан мәрте рет айналып жүретінде шындық. Біріншіден, ақша бұл қонақ. Қонақты жақсылап күтіп жіберетін адамның үйінен қонағы арылмас. Қонақ келсе, қабағы қосылып кететін адамдарға ешкім де екінші жоламасы анық. Екіншіден, адам ойын түзеу керек. Ақша жоқ, тап-тақыр болып отырмын деген сияқты магнит сөздермен жоқ дүниені одан әрі жоқ қылып бітіреміз. Ақшаға келгенде әр адамның, оның ішінде қалталы адамдардың өз наным-сенімі, ырымы, әдіс-тәсілдері әртүрлі. Ақшаны шақыру туралы түрлі кітаптар да, кеңестер де жетіп артылады. Солардың бірі фэн шуй. Ол сіздің айналаңызға оң энергияны қалай тартуға болатындығы жайында атап айтқанда, оң энергияны бар заттарды қалай таңдау және оларды барынша әсер ету үшін қалай орналастыру қажеттілігі туралы Қытайдың ескі ережелер жинағы. Ақшаны өзіңе шақыруда фэн шуй ең басты әмиянға, әсіресе оның ішіне салынатын заттарға көңіл бөліну керектігін айтады. Мысалы, әмиянға салынатын заттардың құрамында бірінші күміс монеталар тұру керек. Күміс молшылықтың, байлықтың, сондай-ақ жинақтауға бейімділіктің символы. Екінші, банкноттар. Банкноттар күміс монеталар сияқты әмиянға ақша тарту үшін өз әсерін тигізеді. Оның ішінде ірі сомалы ақшаларды. Үшінші, күріш дәндері. Жер халқының басым бөлігі негізгі азық-түлік ретінде күрішке байланысты. Бұл жақсы өмір мен молшылықты білдіреді. Импульстік ақша шығындарын азайту үшін, сондай-ақ ақша тарту үшін әмияныңызға 21 дана күріш дәнін салып қою ұсынылады. Төртінші, жоғары шот балансы бар дебеттік карталар. Жоғары балансы бар банктік шоттардан қаржыландырылатын дебеттік карталар ақшаның үстіне ақша жиналуға жақсы энергия болып табылады. Бесінші, тастар. Тастар фэн шуй бойынша жер элементінің тамаша көрінісі. Сондықтан олар қоректендіретін, тұрақтандыратын және берік іргетасқа негіздейтін энергияны тартады. Қара немесе жасыл түсті тастарды алуға тырысыңыз. Және де соңғы, алтыншы, теңіз тұзы. Аз мөлшердегі теңіз тұзын нейлон қағазына орап, әмиянның бір бөлігіне салсаңыз болады. Тұз сіздің әмияныңызда теріс энергияны өзіне сіңіреді. Достар, бұл видео сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.